Ассалаумағалейкум, құрметті достар, сіздермен Алдар каналы. Бүгін видеода біз дейтін Рафт деген ойынды выживаниямыз бастайтын боламыз, достар. Иә, достар, каналда көптен бері видеолар шықпай кетті. Жақын арада оның бәрін дұрыстайтын боламыз, достар. Жақын арада көптеген видеолар шығатын болады, достар. Достар, мына ойын басталуда. Так, короче, мынаны закрыть етейік, короче. Мына біз дейтін осындай теңізде қалдық, және де бізбен бірге акула жүр теңізде. Так, және қасымызда мына заттар жатыр, короче. Бұны былай алып аламыз. Ағаш және мусор. Хлам дейді, я мусор дұрыс. Ты руками много не соберешь, попробуй изготовить какое-нибудь приспособление для ловли из найденного хлама дейді. Так, достар, короче, бізге крючок бірдеңе жасап ал деп тұр. Қолмен көп нәрсе жинай алмайсың дейді, короче. Так, я крюк дейді, деревянный крюк дейді. Короче, создать етеміз. Так, тез жасалынды. Так, получился неплохой крюк, надо испытать его в деле дейді. Так, короче, көрейік. Так, крюкті лақтырамыз. Бұл бұрынғы ойын, короче. Бұрында шыққан ойындардың бірі. Біз енді қазір выживать етіп жатырмыз. Негізі бұрында былай видеодан бөлек өзім выживать еткен болатынмын. Неше 3-4 жыл бұрын ба шықты бұл ойын. Надо позаботиться о еде дейді. Пока не стало поздно, хорошо, что рядом полно рыбы дейді. Короче, бізге балық аулап тамақ табу керек, достар. Так. Мынау бізде, в общем, қармақ жасайтын заттар, короче, осындай заттар керек дейді. Так, создать удочку дейді. Біз, так, оны былай создать етеміз да. О, мына, достар. Иә, осылай тез создать ете аламыз. Так, бізде удочка бар енді. Удочка готова дейді. Так, оны енді онымен жұмыс жасап қара дейді, короче, бүйтіп лақтырамыз. Так, тяни, пока не сорвалось дейді. О, достар, міне. Тез аулайды екен. Так, бұны енді бізге приготовить дей ма? А, екі рыба дейді. Так, короче, екі балық ұстап ал дейді. О, тез түседі екен, достар, мында, короче. Неплохой улов дейді. Так, короче, тамақ жасап, тамақ ішіп ал дейді. Так. Короче, рыбаны басамыз, использовать дейді. Так, біз пісірмей жеп қойдық, олай да жеуге болады екен, достар. Так, енді акула атакует плот дейді. Не істейміз енді, крюкті аламыз да. Давай, достар. Короче, біздің плотымызды акула тістеп жойып жатыр. Так, біз оны. Эх, достар, короче, бізге енді бізге өзіміздің плотымызды увеличить ет деп тұр. Так, построить секции плота 3. Так, короче, бүйтеміз. О, достар, мына неше түрлісі бар екен, бізге пока керек. Мынау керек сияқты. Иә, достар, осы керек екен, жаңа тістеп тастаған жері қайда? Мынаны істейік. Мәтік біреу берілді ма? Так, достар, мына алдық, енді соңғысын жасап жіберейік. Мына үшіншісі. Сонымен задание бітетін болады, достар. Так, мына жерге құрастырайық бұны. Акула все еще рядом дейді. Мне лучше подготовиться к ее следующей атаке и создать оружие. Так, бізге оружие жасап ал дейді. Акуладан қорғанатын. Бізге ол үшін үш ағаш және бір хлам керек, достар. Так, қазір үш ағаш. Так, достар, міне алдық және де бізде уже дайын да. Біз оружиені қалай жасаймыз? Ағашты да алайық. Оружиені біз, так, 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 так. О, мына, достар. Копье. Иә, достар, копьені жасап аламыз. Так, отлично, оружие для защиты у меня есть. Теперь можно заняться обустройством плота. Так, в общем, оружие бар, енді бізге өзіміздің немізді тұрған плотымызды улучшить ету керек, короче. Так, бізге жаса дейді, стена дейді. Так, ол үшін бізге төрт ағаш керек. Так, осы үйімізді құрастырады екенбіз, достар. Өте керемет. О, бізге тамақ іш дейді, тамақ іш дейді, тамақ іш дейді. Так, тамағымыз қайда? Использовать басамыз. О, достар, міне. Так, енді бізге төрт ағаш керек. О, мына ішінде шыға ма? Мынаның ішінде не бар? Солома дейді. Солома да керек, достар, стена жасау үшін. Және де енді біз мынаны стена жасап алайық. Және де біз бұны бұра аламыз, иә. Так, бізге бұрғанда үйді қалай жасаймыз біз? Жақсы, мынау шеті болсын үйдің. Бір андай квадрат жасап алайық өзімізге, бүйтіп квадрат жасап алайық, ішіне кіріп сундук бірден қоятындай. Так, бізге енді крыша жаса дейді, достар. Крыша, крыша бізде міне. Бұл үшін бізге 2 ағаш керек екен. Біз қазір крышаны жасап көретін боламыз. О, крышаны бүйтіп жасап алайық. О, керемет. Так, бізге енді ар жағына стена керек. Жерден терезе шығарамыз әлі. Терезе шығарып көрейік, достар. О, міне, міне, достар. Так, мына жерде терезе болады, иә. Так, мына жақты полный үй қылып тастайық онда. Мына терезеден бүйтіп келеміз де бүйтіп аулай саламыз, мысалы. Мына керемет. Жақсы болып кетті. Так, бізге енді о, инструмент уничтожен дейді, достар, короче. Выживание ішіне кіреміз, мынаны кері жасап алатын боламыз. Крючок кері жасап алдық. Бізге крючок керек. Алса нәрселерді алып алуға. Так, мына ішінен не шығады? О, 4 ағаш шықты, достар. Ағаш өте керемет керек. Әрбір выживаниеда ағаш керек болады, достар. Так, бәрі ағаштан басталады, достар. Новый уровень дейді. У нас новый уровень, достар, короче. Көретін боламыз, бізге построить лестницу дейді. Так, бізге лестница керек. Не үшін керек лестница бізге? Түсінбедім, бірақ жасап көрейік, достар. Вот дейміз. Лестницаны жасайтын боламыз. А, біз лестница былай салынады екен. Бірақ бізге не үшін керек ол, түсінбедім. Осылай алып қойсақ. Так, жоғарыға шығатын қыламыз да. Жақсы, достар, задание бойынша жасайық. Бірақ бізге керек емес сияқты пока бұл. Постройте костер дейді. Так, бұл костерді жасай аламыз, достар. Бізге ол үшін 2 солома және 5 ағаш керек екен. Создать етейік. Так, костерді біз костерді мына жерге қойып, мен түсінігім бойынша бұл костерға біз қазір тамақ пісіре алатын болармыз. Это что еще такое дейді? Похоже на сломанный радар дейді. Наверняка полезная вещества дейді. Нужно ее изводить. Так, қайдан көріп тұрсың? О, достар, мына. Мына бізге керек дейді, короче. Так, радар, радар десең, сені былай қойып қояйық. Қалай қоямыз? Так, осылай қойып қарайық. Жоқ, или жоқ. Тұра, тұра, тұра. Мына жерге қояйық сен. О, достар, мына радар издает из-за разделения звуки дейді. Плохо слышно, можно только разобрать панау дейді. Панау деген не ол? Думаю, речь идет о том самом острове дейді. Достар, біздің жақ островқа да бара алады екенбіз. Так, көрейік енді. Какие ресурсы тебе нужны? Бізге керек. Так, бұл какой-то желез сияқты, достар. 4 хламмен железо керек екен, достар. Мастерская дейді. Бізге мастерская жаса дей ма? Ол үшін бізге 1 солома және 9 ағаш керек екен. Иә, достар, болды. Қазір біз өзіміздің мынау Майнкрафтта верстак сияқты ғой, достар, короче, верстак. Соны аламыз, бұны осының дәл қасына қоя қойдық, достар. Так, міне оны алдық. Енді изготовьте железные обломки дейді. Оны біз қалай жасаймыз? Железные обломки. А, хламның ішінен шығарады екенбіз. 4 хламның ішінен 1 железный обломка шығады екен. Ол үшін 30 секундта дайын болады екен, достар. Так, енді заттар жинай берейік, достар. Бізге керек болады, бұның бәрі керек болады, достар. Плот атакует дейді. Ема, біздің жаңа копьемыз қайда? Копье, копье, копье. О, достар, міне. О, давай, давай, давай. О, достар, міне. Акуланы қаштырып жібердік, акуланы, достар. Акула қашып кетті және де бізге, о, мына біздің железный обломок та дайын болды, достар. Короче, біз қазір радарды істеп островқа баратын болатын шығармыз, достар, короче. Радарды бүйтіп лақтырайық. Так, бізге енді обломок керек, достар. 3 обломок керек. А, 3 обломок деп, хлам керек, хлам. Так, достар, короче, міне жасадық. Голос из радио дейді. Меня кто не услышит, помогите, я в западе на остров Панов, прошу поторопитесь. Так, достар, бізді біреу шақырып отыр островтан. Так, тұра тұр, тұра тұр, бізге тамақ, тамақ ішу керек, тамақ. Тамақ. Екеуін ішіп алайық бірден. Өйткені әйтпесе қарнымыз аша береді, тап кетті острова дейді. Так, достар, міне біз осылай біз островқа барады екенбіз. Ол үшін біз мына островтың үстін басамыз. Так, построить лодку дейді. Бізге лодка жасау керек, ол үшін бізге 2 веревка және 2 доска керек, достар. Бәсе, достар, біз қалай барамыз? Өзім ойланып қалсам. Остров далеко Вплавь мне до них не добраться дейді. В общем, жүзіп бара алмаймыз дейді. Бізге, короче, лодка жасап ал дейді. Так, ол үшін бізге обработка отслеживать дейді. Достар, осымен видеоны аяқтайтын шығармыз. Осы жерге дейін келдік бірінші видеода, достар. Және де келесі видеода біз дейтін лодка жасап, ана островқа барып қарайтын боламыз. Островта адамдар бар ма, жоқ па, көретін боламыз. Радиодан айтқанша, анда бір адам бар, короче. Ол бізден көмек сұрап жатты радиода, өздеріңіз көргендей, және біз ол жаққа барып көретін боламыз. Достар, ол үшін бізге лодка керек. Лодканы келесі видео жасаймыз. Және сол островқа барамыз, короче, достар. Иә, достар, осындай аздаған видео болды. Алдағы уақытта видеолар шығатын болады, және де алдағы уақытта Grand Mobile проектінен видео шығатын болады. Ол, достар, не ойын десеңіздер, ол, короче, не ол КРМП, КРМП. Бұрында біздің каналда Матрешка РП шықты ғой, телефондағы КРМП, короче. Соның басқа проект түрі, достар, білетіндер жазып кетіңіз комментарийға, қандай сервер жақсы, сол серверге баратын боламыз алдағы уақытта. Менімен бірге болған Алдар каналы, достар, видеоға лайк басып, каналға жазылып кетейік.